Мәжіліс депутаты Ерлан Сайыров Есіл ауданына қарасты Заградовка ауылына барды. Жұмыс сапары барысында халық қалаулысы жергілікті тұрғындармен кездесіп, референдумның маңыздылығын түсіндірді. Ауылдағы ағайын жаңа өзгерістер жайлы естідік дейді. Осы орайда солтүстік қазақстандықтар депутатқа өз сұрақтарын қойды. Василий Кузнецов зейнетақы беру жүйесіне өзгеріс енгізілгенін қалайды екен. Вот у меня стаж 40 лет уже. Мен 40 жылдан бері ветеринария саласында қызмет етем. Жақында зейнетке шығам. Осы орайда мемлекет маған жинаған қаржымды тұтас бере салғанын қалай. Себебі зейнетақыны ай сайын белгіленген көлемде алып отыру аздық етеді. Ерлан Сайыров қойылған сұрақтың өзекті екенін тілге тиек етіп, парламент мәжілісінің депутаты ретінде бұл мәселемен түпкілікті айналысамын деді. Буквально вот вчера этот вопрос обсуждался. Кеше ғана осы мәселемен маған бірнеше азамат жүгінді. Келесі аптада Петропавл қаласының қоғам өкілдері маған ресми түрде жүгінгелі отыр. Жалпы барлық өңірлерден зейнетақы беру жүйесі жайлы сауалдар түсіп жатыр. Референдум аяқталған соң міндетті түрде парламент қабырғасында мұны талқылаймыз. Қазақстандықтардың барлық өтініштері ескеріледі. Жалпы жаңа заңнамалық өзгерістердің басым бөлігі қазақстандықтардың елді басқару ісіне қатысу мүмкіндігін кеңейтуге бағытталған. Алдағы уақытта ауылдан бөлек аудан мен қала әкімдерін, мәслихат депутаттарын халық өзі сайламақ. Бұл атқамінерлердің халық алдындағы жауапкершілігін арттыруға септеседі және халықтың әл-ауқатын арттыруға серпін береді. Халықтың әл-ауқатын серпін беретін мәселелер былай. Мысалы үшін, конституция өзгергеннен кейін біздің еліміздегі мынау экономикалық қатынастар өзгереді. Яғни біздің еліміздің бюджетіне ақша көп түсетін болады. Сол ақша, мысалы үшін, осы ауылдың жол инфрақұрылым, мынау әлеуметтік инфрақұрылым салуға, содан бірге интернеттің қолжетімділігіне және осы жақта тұратын азаматтардың пенсиясы бар, олардың алатын төлемақысы бар, солардың деңгейін көтеруіне алып келеді. Әрине, конституцияда жазылып тұр ғой, біздің жаңа редакцияда жер және жер қойнауы халықтың меншігі деп. Ертең анау олигархтардың әртүрлі меншігі арқылы біздің еліміздегі бюджеттің дәрежесі жоғарылайтын болады. Осылайша конституциялық реформа азаматтардың елді басқару ісіне қатысу мүмкіндігін арттырады және саяси үдерісті шын мәнінде демократияландырмақ дейді депутат Ерлан Сайыров. Бердімұрат Баймұқан, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.